қиссаны білесіздер ғой, Құранда аты аталған бір ғана жалғыз сахаба бар. Тікелей Мұхаммед пайғамбардан бөлек аты аталған сахаба ол Зайд ибн Харис. Абу Бәкір де аталмаған Құранда. Омар ибн Хаттаб та аталмаған. Осман, Али, ешбір сахабаның аты Құранда аталмаған, тек қана Зайдтікі ғана аталғанда. Сол аталған Зайд сахабаға қатысты бұл аят түскен да. Жалпы бұл Ахзаб сүресінде бұл ғана аят емес, бұл Зайдтің оқиғасына қатысты бірнеше аяттар бар. Алғашқы бетінде де, алғашқы мазмұнда да бар деген секілді. Бұдан кейін де түскен. Жалпы Зейнеп бен Жахш пен Зайд ибн Харисаның үйленген нуне қатысты түскен аят қой. Білесіздер ғой, бұл қиссаны сіздерге қысқаша айтып бере салайын. Зайд ол сондай отбасынан кішкентай кезінен ұрланып, алынып қашқан кішкентай жас бала болды. Кейін ол Меккеде құл болып сатылды. Хаким ибн Хизам деген кісі оны құлдыққа сатып алған кісі. Ол отбасынан бұрыннан жырақта кетіп қалған адам еді. Ол құл болып қызмет етіп жүрген жас жігіт еді кезінде. Кейін оны Хадиша құл ретінде, Хадишаға жаңа Хаким ибн Хизам Хадиша анамызға құл ретінде сыйға тартады. Кейін пайғамбарымыз алейхиссалам мен Хадиша екеуі отбасын құрғаннан кейін Хадиша анамыз бұл Зайдты не дейді, пайғамбар алейхиссаламға тұрмысқа шыққаннан кейін сыйға тартады. Осылайша қолдан қолға сатылып өтіп жүрген Зайд ибн Харис сондай бір құл сахаба ретінде қоғамда деңгейі аса жоғары емес, мәртебесі даңқы жоғары емес, сондай бір құл болды. Бір күні Зайд базарда өзінің бұрынғы туыстарын көріп қалады, базарда жүреді. Сөйтен кішкентайынан жыраққа кетіп қалған кісі ғой, енді сөйтіп туыстарын көріп қалады, таң қалады. Сөйтіп ол туыстары Зайдты көргеннен кейін еліне қайтып, Зайдтың Мәдинада жүрген, Меккеде жүрген айтып қуанады, барады да әкесіне айтады: "Ей, сенің ұлыңды көрдік біз. Анау Мәдинада жүр екен, сені базарда көрдік" деп сүйіншілеп айтып барады Зайдтың бұрынғы ата-анасына. Кейін сол туыстары Зайдты алып келуге осы іздеп артынан келеді. Сөйтіп артынан іздеп келеді осылай. Сөйтіп келеді да пайғамбар алейхиссаламға баланы өзінің еліне, отанына, нәсіліне қайтаруды сұрайды, талап етеді. Сөйтіп Аллах елшісі айтады: "Өзінен сұрайық" дейді Зайдтың. "Таңдау өз еркінде ғой" дейді. "Мен білмеймін, егер Зайд кетем десе, мен жолын бөгемеймін" дейді. "Қалам десе, ол өзінің таңдауы" дейді. Сөйтіп өзінен сұрайық дейді пайғамбар алейхиссалам. Кейін туыстары Зайдтан осы мәселені сұрайды: "Біз сені алып кетейік, бізбен бірге жүресің ба" дейді. Сонда Зайд не деп жауап берген білесіз ба? "Аллахтың атымен ант етейін" дейді. "Мен пайғамбарды ешкіммен ауыстыра алмаймын" дейді. Болды, пайғамбар жанында қалам дейді. Осылай қалуды көздейді. Содан қалып кетеді бұл Зайд сол жерде. Осыдан кейін пайғамбар оған дән риза болады да, осыны айтқаннан кейін. Бірде-бір қадам аттап кетпейін пайғамбарды. Сөйтіп пайғамбар риза болып, оның өзінің ұрпағы секілді көзқараспен қарай бастайды. Зайдты өзінің ұлы секілді қарай бастайды. Тіпті оны Мұхаммедтің ұлы Зайд деп те атап кетеді кейін. Өзінің хадис деректерінде бар. Яғни Зайд ибн Мұхаммед деп айтады. Мұхаммедтің ұлы Зайд деп тікелей пайғамбар өзінің ұлы секілді қылып сондай жақын тұтып кеткен да Зайдты. Көрдіңіз ба? Сондай өзінің ұрпағынан секілді тұтқанда. Осылайша арабтарда сондай әдет бар еді кезінде. Өзіне ұнаған бір баланы асырап алады, немесе бір құлды асырап алады да, сөйтіп оның нәсіліне шыққан жеріне қарамастан өзінің қамқорлығын ала беретін болған. Бұл сондай бір қоғамда қалыптасқан сондай бір үрдіс дәстүр еді ол. Кейін осы Ахзаб сүресі түседі. Сол жахилет заманда, яғни исламға дейінгі заманда осындай қалыптасқан балдарды өзінің баласы асырап ала беретін нәрселердің барлығын, көзқарастың барлығының жойылуына алып келеді. Осы Ахзаб сүресі түседі. Бұндай көзқарас дұрыс еместігін адамдарға түсіндіреді. Ол түсіндіру үшін бірінші пайғамбардың өзінің іс-әрекетінен бастайды. Пайғамбардың сол ұлды нәсіліне, тегіне қарамастан асырап алу дұрыс еместігін Аллах тағала Ахзаб сүресінің 5-ші аятында айтады. "Уд'ухум ли абаихим" дейді. "Хуа ақсатун индаллах" дейді. Асыранды балаларды өз әкелерінің атымен атаңдар дейді. Аллахтың алдында ең дұрысы осы дейді. Мысалы, мен жалғас, мысалы бір Берік деген баланы асырап алатын болсам, жалғас солы Берік деп мен айта алмаймын да. Ол дұрыс емес. Өйткені ол Беріктің өзінің әкесі бар, өзінің туған жері, тегі, нәсілі бар. Сол тегімен атауым керек та. Өзіңе тиістіріп алуға болмайды деген сияқты. Осында аят түсіп, әркімнің өз нәсілі, әкесі барын білдірді Аллах тағала пайғамбарға. Алайда әркімнің өз нәсілі болатындығы тек Аллах бұл аятпен ғана емес, іспен көрсетуге қатысты аят түсірді. Іспен, тек қана айтып қойған жоқ. Енді пайғамбар алейхиссалам балам деп жүрген Зайд Зейнепке үйлендіру керек болды да, Зейнеп бен Жахш. Зейнепке үйлендіру керек болды. Бірақ Зейнеп не деді?
мен одан әлдеқандай қайырлымын деді. Зейттен мен қайырлымын деді. Әрі артықшылығым көп менің деп Зейдті менсінбеді. Өйткені Зейд ол құл ғой, кезінде сатылып берген. Нәсілі жоқ, әке-шешесінен жаққа кетіп қалған сондай бір құл. Енді мынау меккелік Құрайш тайпасынан шыққан сондай бір беделді, даңқты Зейнепті қалай алмақшы, қалай үйленбекші деп Зейнеп оны менсінбейді басында. Мен артықпын оған дейді. Әлдеқайда қайырлымын дейді. Сөйтіп ол менсінбейді. Солай сөздермен айтады. Сол уақытта осы аят түскен кезде Ахзаб сүресінің 36-шы аяты түседі. 36-шы аяты түседі. Дәл осы аят. Мен айтып жатқан 36-шы аяты түседі. Қыз, әйел болсын, еркек болсын, Аллахтан немесе пайғамбардан қандай да бұйрық келетін болса, қандай да үкім келетін болса, сендерде ешқандай таңдау жоқ деген болды. Осы аят түседі. Бұған дейін Зейнептің қолын сұрап барғанда тек ол Зейнеп емес, сол Зайдқа тұрмысқа шығады деген кезде сол Зейнептің жақтастары, туған туыстарының бәрі қарсы шықты. Ей, біздің Зейнебіміз мына құлға тұрмысқа шыға ма деп бүкіл қыздарын сондай алалап арашалауға тырысты. Оны ешкім менсінбеді өйткені Зайдты. Кейін Аллахтың бұйрығы екенін білгеннен кейін олар осы аят түскеннен кейін бәрі келісіп неке қиылады. Аллахтың бұйрығы түскеннен кейін. Өйткені адам таңдау емес ол. Бірақ Зейд үйленгеннен кейін, Зейнепке үйленгеннен кейін Зейнеп көп қорлық көрсетеді оған. Оны отағасы ретінде көрмейді, оны күйеу ретінде менсінбейді, жаман қатынаста болады, дөрекі сөйлейді. Зайд болса пайғамбардың шешімін құрметтеп, пайғамбар енді үйлен деп айтты ғой, сол үйлен деп Зейнепке ол алғашында үйленгісі де келмейді, оның ішін өзінің ашығы. Өйткені ол өзінің деңгейін біліп тұр ғой, Зейнептің деңгейін біліп тұр. Осындай нәрсе болатынын білді да, ол бірақ пайғамбар үйлен деп шешім шығарғаннан кейін Зайд болса сол пайғамбардың шешімін құрметтеп, тұрмыс құрады, некелерін қияды. Сөйтіп шыдап жүреді Зейнептің сөзіне Зайд. Бірден ажыраса салатын болса, оның пайғамбардың шешіміне қарсы келіп қалған болады. Немесе басқалар естісе, пайғамбар алейхиссалам некелестірген ұлы ажырасып кетті деп, пайғамбар алейхиссалам ұятқа қала ма деп, осы Зейнептің қорлығына көніп жүре береді Зайд. Ақырында болмағасын пайғамбар алейхиссалам шамданады. Болмады, ақыры түнде келеді айтады. Осындай араларында болатын жағдай баяндайды. Сол кезде пайғамбар алейхиссалам Ахзаб сүресінің 37-шы аяты жеткенше әмсик алейка заужака ваттақила, әйеліңді ажырама деген Аллах тағала айтады. Мұхаммед пайғамбар Зайдқа айтады, әйеліңнен ажырама дейді. Аллахтан қорық дейді. Тақила. Сөйтеді Зайд қайтып теріс айналып кетеді. Пайғамбар айтты ғой, ажыраспа. Ақырында бәрі шегіне жетеді. Осылай уақыт созылып жүрді да шегіне жетеді. Сөйтіп Зайд болса ақыры өмірлік отағасы ретінде, күйеу ретінде, отбасы ретінде сондай бір отбасының қызықшылығын көре алмағаннан кейін ажырасуға бел болды. Нәтижесінде жахилетте келе жатқан қоғамдағы бала асырап алу үрдісі сындыру керек болды да бұл жерде. Сөйтіп пайғамбар өзінің баласы болып кеткен Зайдтың әйелі Зейнепті жар етіп алды. Біріншіден жар етіп алды. Зайд ажырасты ғой Зейнеппен. Сөйтті да Зейнеппен енді пайғамбар алейхиссалам некелесу керек болды. Сөйтіп қоғамдағы бала асырап алу осындай үрдісін сындыру керек, көзқарасты сындыру керек болды. Өйткені бізде мынандай көзқарас бар ғой. Балаңның әйеліне қайнатасы үйлене алмайды ғой. Дұрыс па? Сол сияқты, бұл жерде Зейд Мұхаммед пайғамбардың ұлы деп кетті да қоғамда. Енді сол Мұхаммед пайғамбардың Зейд ұлы еместігін дәлелдеу үшін Зейдтің әйелін пайғамбар алейхиссалам өзіне әйелдік алады да Зейнеп. Осылай Зейнепті жар етіп алды. Бұл біріншіден Зейд оның баласы еместігін, нәсіліне оның қиянат жасау керек еместігін дәлелдеді. Екіншіден қоғамдағы қалыптасқан осындай көзқарасты дұрыс еместігін дәлелдеу үшін, бала асырағанда әркім өз тегі болатындығын білдіру үшін осындай әрекеттерге барды пайғамбарымыз. Сөйтіп Зейнеппен некелесу арқылы Аллахтың нұсқаулығы арқылы осындай нәрселердің бәрі дәлелденген еді. Көрдіңіз ба? Аллах тағала қалай қоғамда өзгерістер енгізіп отырғанына аяттар түсіріп